Бауырлар, демек Алла субхана ва тааланы жақсы көруді ғұламалар екі топқа бөліп тастайды мұсылмандарды. Иә? Алла тааланы жақсы көремін дегендердің өзі А тобы, Б тобы болып екіге бөлінеді екен. А тобындағылар Алланың 40 парызын ғана орындап жақсы көреді Алланы. Б тобындағылар парызбен қосып, нәфілмен де қосып жақсы көреді. Алланың 5 уақыт намазын ол ешқашан ауырсынбайды. Қосымша намаздар оқып жүреді. Алланың парыз еткен оразасын мен қосымша нәфіл оразаларын ұстап жүреді. Алланың парыз еткен зекетін мен қосымша несін беріп жүреді? Садақасын беріп жүреді. Бұлар кімдер? Бұл Б тобындағылар А тобынан да үлкен жоғары. Неге? Аллаға деген махаббат осылай болады. Енді Алланы жақсы көремін деген сөзбен болмайды дейді. Ғұламалар айтады, оны іспен дәлелдейсің сен. Яғни Алла Тағала нені бұйырды, оны орындауың керек. Неден қайтарды, сен қайтуың керек. Алланың қайтарған істерінен қайту керек. Жаңа сөздің басында айтылғандай, бауырлар, шынымен қазір бізде иман бар дедік. Аллаға деген махаббат әлсіз болғандықтан, осы Алла пайғамбар бірінші орында болмағандықтан қазір қоғамда қылмыстың түрі көбейіп кетті. Кеше ғана жақында ғана көрдік, ұзынағаштағы оқыған. Үш ағайынды бауырымыз қазір не қабір әлемінде жатыр. Бір атаның балалары. Олардың осы өмірден өтіп кетуіне кейбір адамдар сондай қылмысқа барды. Оның иманы бар адамдар. Иә? Иманы бар адам сол нәрсені істеді. Неге? Себебі мойнында иманы бар, бірақ оның рахатын көрген жоқ адамдар солар. Қылмысқа барды, Құдайдан қорықпастан. Бірақ ол имансыз адам деп айтпаймыз. Иман бар ода, иә, мұсылман адам. Бірақ Алла пайғамбар бірінші орында болмағандықтан ол соған кетіп қалды. Демек бір адамдардың Аллаға деген махаббаты әлсіз болып, кейінгі орынға түсіп қалып, ол үшін дүние бірінші орынға шығып кететін болса, ол иманның ләззатын көрмейді дейді пайғамбар айтады. Яғни Аллаға деген махаббаты оны тоқтата алмайды. Неге? Ол үшін Алла бірінші орында болу керек еді. Алланы бірінші орынға қойған адамдар ата-анасын ренжітіп, жылатып, қарттар үйіне апармайды. Соның балалары мұсылман емес деп айта алмайсыз. Қазір қарттар үйіндегі кісілердің балалары кім екен деп сұрастырып, барып танысып іздеп қарасаңыз, мұсылманның балалары. Қазір қоғамда жүр. Қаншама жетім балалар жүр. Тірі жетім. Кімнің баласы екен деп сұрастырып қарасаң, бір мұсылманның баласы болып шығады. Ол Алланы, пайғамбарды бірінші орынға қоймағандықтан сондай қылмысқа барды. Себебі бойында иман деген ләззат, иман деген бар нығмет. Бірақ рахатын көрмей жатыр, пайғамбар айтып жатыр оны. Ол қашан көреді ол рахатын, иманның? Егер Алла пайғамбар бірінші орынға шыққан кезде. Сол кезде ғана ол іске өтеді. Сол кезде ол түсіне бастайды. Алланың Құранын қолына алып оқып, Алланың ескертіп аяттарын қараған кезде ол адам әке-шешесін ренжітпейді. Құранда аят бар, иә? Сендер ата-аналарыңа уф деген сөз айт. Сөз емес, уф деген ауа шығара аузын. Оны да істемейсіңдер деді. Әкең сөйлеп отқан кезде уф деп осыны да істемейсіңдер деді. Сөз айтқаның жоқ. А сөз айту, оны көңіліне тиетін жоғары қарап, күнәнің үстіне күнә кіріп кете бересің дейді ғұламалар. Сол аяттың тапсырмасында.